Қайырлы күн, құрметті көрермен. Бүгінгі шолуда сіздерді осы аптадағы Қаз Новости ақпараттық порталында жарияланған маңызды жаңалықтармен таныстырамыз. Қазақстан президентінің бір жыл ішінде атқарған жұмысы туралы жинақ жарық көрді. Семей қалалық мәслихатының кезектен тыс 5-ші сессиясында атауы жоқ даңғылға Нұрсұлтан Назарбаев есімін беру мәселесі қаралды. 19 наурыздағы мәліметтерге сәйкес Нұрсұлтан, Алматы қалалары және Батыс Қазақстан облысы қызыл аймақта тұр. Ақмола, Алматы, Атырау және Қарағанды облыстары сары аймақта. Нұрсұлтан қаласында коронавирустың таралу қаупі әлі де жоғары. Осыған байланысты наурыз мерекесіне арналған дәстүрлі бұқаралық шаралар өтпейді. Қазавтожол ұлттық компаниясы жол бойындағы қызмет көрсету саласы бойынша қызығушылық танытқан азаматтарды кәсіп бастауға шақырды. Ақмола облысының 31 елді мекенін су басуы мүмкін. Мүгедектер мен асыраушысынан айырылғандарға 64 миллиард теңгеден астам жәрдемақы төленді. Алматы қаласындағы физика-математика бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушысы Дильназ Камалова Гарвард университетіне оқуға шақырту алды. Түркістан облысында із-түзсіз жоғалған ер адамды қарызын қайтарғысы келмеген танысы өлтірген анықталды. Солтүстік Қазақстан облысында сауда орындарында улы ойыншықтар сатылымға шыққан, олар Қытайдан әкелінген. Қазақстандық музыкант Иманбек Зекенов Грэмми сыйлығын жеңіп алды. Әлемнен бірер ақпар. Әлемдегі ең ірі Facebook әлеуметтік желісі 13 жасқа дейінгі балаларға арналған Instagram нұсқасын жасап жатыр. ақш-та бойында COVID-19 антиденесі бар нәресте дүниеге келді. Спорттан бір ақпар. UFC президенті Дана Уайт жеңіл салмақтағы ресейлік чемпион Хабиб Нурмагомедовты спорттағы карьерасын аяқтағанын айтты. Осы және өзге де маңызды жаңалықтарды Қаз Новости ақпараттық порталынан оқи аласыздар. Ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесі құтты болсын. Келесі аптада кездескенше аман болыңыздар.